достар, сіздермен бірге Айзада. Каналыма қош келдіңіздер. Өте дәмді әрі жеңіл дайындалатын сиырдың бауыр етінен жасалатын паштеттің рецептімен бөлісемін. Расымен аз ғана уақытыңыз кететін бұл паштетті таңғы, түскі, кешкі асқа да жей бергін келеді. Сондықтан каналға тіркеліп, менімен бірге әзірлеңіз. Екі үлкен емес пиязды қатты майдаламай турай берсеңіз болады. Бір үлкен емес сәбізді майда күштен өткіземіз. Табаға ерітілген немесе күнбағыс майын құйып, қыздырып аламыз. Пиязды салып, кішкене қуыруымыз қажет. Үстінен сәбізді саламыз. Достар, каналымның өркендеуіне қолдауларыңыз өте маңызды. Сондықтан каналға тіркеліп, лайк басып, осы және басқа да видеоларымен достарыңызбен бөлісе кетіңіз. Қақпағын жауып, орта отта 10-15 минут бұқтырып аламыз. Уақыт өткеннен кейін бөлек ыдысқа саламыз. Сол табаға 100 грамм жақсы сары майымызды жібереміз. Май ерігеннен кейін 500 грамм бауыр етін салуымыз қажет. Дәміне қарай тұз бен қара бұрышты қосамыз. Осылайша қаттырақ отта 5 минут қуырамыз. Менің пешімде 9 режим бар, соның 8-сінде қуырдым. Бауырды қуырып алғаннан кейін көкөністерді қосамыз. Үстінен 10-20%-дық 100 грамм кілегейді құямыз. 3-4 минуттай тағы қуырып алуымыз қажет. Бөлек ыдысқа салып, кез келген блендерден өткізіп аламыз. Паштет дайын, енді таза ыдысқа саламыз. Тоңазытқышқа кем дегенде 2 сағатқа немесе 1 түнге жібереміз. Бауыр етінің ағзамызға пайдасы өте мол. Балаларыңыз немесе отбасыңызда басқа да ересек адамдар бауыр етін жей алмайтын болса, осы паштетті әзірлеп көруге кеңес беремін. Міндетті түрде өз рациондарыңызға қосуды әдетке айналдырыңыз. Көп уақытыңызды алмайды, бірақ дәмі деген тіл үйреді. Астарыңыз дәмді болсын. Каналға тіркеліп, лайк басып, келесі жаңа видеоларымды өткізіп алмас үшін қоңырауша белгісін басып кетіңіз. Аман сау болыңыздар!